өнердегі. Сол деп ойлаймын. Mm-hmm. Егер де сенің концертің болмаса, сенің тыңдарманың болмаса, сен ешкім гастрольге шақырып жатпаса, сенің өнерің ешкімге керек болмағаны, ол нағыз өліммен тең ғой. Сіз саясатқа қашан келуіңіз мүмкін? Нұр Отан партиясының мүшесісіз. Мен халық қалауларының тізімінде болдыңыз, иә? Депутаттыққа мен 3 рет ұсынылдым. Иә. Yeah. Мен 3 ретінде де өзім барып бас тарттым. Себебі мен оған дайында емеспін. Ондай ойым да жоқ, ондай жоспарым да жоқ. Депутат болып парламентте отырып. Мүмкін жақсы депутат шығады. Мен ойлаймын, нашар депутат болғанша жақсы әнші болғаным дұрыс шығар. Өнерді тазалау, аттестация өткізу. Қазіргі өтіп жатқан құқық қорғау органдарында аттестациялар өтіп жатыр, иә? Бізде осындай тазалау керек. Только фонограмма емес, тірі дауыспенен оркестрмен жұмыс еткізу керек. Осындай ұсыныс жасар едіңіз, иә? Ешқандай ұсыныс жасамаймын. Мен өзімнің алдында, өзімнің халқымның алдында адал болуым керек. Басқалардың немен айланысып жатыр? Фонограммамен айтып жатыр ма? Басқа жермен айтып жатыр ма? Менің ешқандай это меня абсолютно не волнует. Это их проблема. Сізді қай мінезіңіз үшін ұнатпайды? Тіктігім үшін шығар. Ал қай мінезіңіз, қай қасиетіңіз үшін сізді бағалайды? Кәсіби маман ретінде өзінің орындаушы ретінде бағалайтын шығар деп ойлаймын. Ал сіз өзіңіздің артықшылығыңызды қай мінезіңізден көресіз? Менің артықшылығым, өзгелерден артықшылығым осы деп. Адами. Мен ешкімнен өзімді артықпын деп санамаймын. Бірақ біреуге ұнайын деп, біреудің көңілінен шығайыншы деп қылмыңдайтын әнші емеспін. Ешқашанда. Ұнатсаң ұнат, ұнатпасаң ұнатпай ақ қой. Ал кемшілігіңіз неде? Кемшілік көп қой, кемшіліксіз адам болмайды. Мысалы, бірақ басты, сіз күресіп жүрген, женуге тырысып жүрген, сіз үшін кедергі жасап жүрген. Сол тік мінездігім шығар. Күресесіз, иә, бұны? Аса күресем деп айта алмаймын. Егер де шынында да керемет бір дұрыс емес дүниені мен үндемей тұра алмаймын. Көріп тұрсаңыз, міндетті түрде айтасыз. Міндетті түрде айтамын. Кім екеніне қарамайсыз? Әзірше енді министрменен, не болмаса ана жақтағы жоқ, парламентпенен кездесіп, оларменен ондай кезеңге түскен кезім жоқ, бірақ өз арамыздағы болған дүниеге ақты ақ деп, қараны қара деп айтамын. Енді ол енді онсыз да ол айдан анық нәрсе ғой. Ал мынау үлкен отырыстарда өнер адамдарының бас қосуында сіз боласыз ба? Жалпы сондай бас қосуларды ұйымдастырмайсыз ба өзіңіз? Ешқашанда, ешқашанда. Онда тусовка деген бізде бір модный бір дүниелер бар. Сондай тусовкаларға сіз шыға қоймайсыз, иә? Көп көп ондай шуда, өтірік күлкі, ондай дүниелерді жек көремін. Неліктен, сіз өнер адамысыз ғой? Енді өнер адамының да өзінің жеке өмірі болу керек қой. Біз онсыз да 90% өміріміз сахнада жүреді, сол тусовкада жүреді. Айғай шудың ортасында, шуылдақтың ортасында жүреміз. Керісінше, өнер адамы көбінесе жалғыз өзі отырып, ойланып, өзінің кәсіби жұмысымен айланысып, көп ойланатын кездер көп болу керек. Өнер адамдарының арасынан достарыңыз бар ма? Көп. Достарым көп. Мен өнердегі жүрген азаматтардың барлығымен жақсы сыйластықтамын. Сәлеміміз дұрыс. Ал бүкпесіз, боямасыз, сырыңызды кімге айтасыз? Менің бүкпелейтін ешқандай сырым, ешқандай бір секретім жоқ халықтың алдында. Кез келген менің концертім телевизордан көрсетіліп жатады. Өмірдегі жаңалықтарым сол менің күнделікті өмірім. Ешқандай бір керемет бір үлкен бір жаңалық болып өмірімде төбеден жай түскендей ондай дүние болған емес. Сіз мойындайтын композиторлар кімдер? Әр әншінің өзінің композиторы бар. Сондықтан менің де осы бірінші күннен бастап орындап келе жатқан композиторларым бар. Менің алғашқы композиторым Сейдулла Байтереков болса, одан кейін Талғат Сарыбаев, Еркін Ынтықбаев, Бақытжан Қажымұқанов, Болат Боранов, Бейбіт Оралұлы. Көбінесе осы композиторларды орындаймын. Қазір жастардан бір керемет дүние байқап қалсаңыз, көріп қалсаңыз, сізге ұсынса орындайсыз ба? Жастардан ешқандай керемет дүние көргем жоқ. Талант тумысынан тәкаппар дейді. Сізде тәкаппарлық бар ма? Тәкаппарлық өнер жағынан, өзіңнің өнеріңе деген өзіңнің принципің болу керек, тазалығың болу керек, адалдығың болу керек. Адалдық деген сол тәкаппарлық деген сөз сол.
ал былай келген кезде көп жандарға жоғарыдан қарайсыз ба? Мен енді қанша дегенмен Нұрымбаевамын. Білмеймін, ешқашанда ондай ойыма келмепті. Жоғарыдан қарау керек пе, төменнен қарау? Қалай қараймын, солай қараймын. Кәдімгі адам сияқты. Бірден бауырап әкетесіз бе? Бірден тіл табысып? Бірден тіл табысып, шошаңдап қылмыңдамаймын. Егер адам ұнаса, көңілінен шықса, ол адамның мәдениеті маған деген көзқарасы дұрыс болса, әрине мен де жан жүрегіменен ол адамменен, шын жүрегіменен беріліп араласамын. Бірақ бір қарағанға салқынсыз, е? Жасым келді ғой. Мен енді кішкентай қыз емеспін ғой. Бәріне қылмыңдап қара. Ой, как вы все хорошие, я такая же хорошая деп. Өз өзіңізді күтудің бір құпиялары бар ма? Ешқандай құпия жоқ, ешқашанда күтпеймін де оған. Айтып жатады ғой, айран мен жуынамын, ешқашанда жоқ.